27 маусым күні Төле би ауданындағы Ақсу өзеніне суға кеткен 2001 жылы туылған Үндістан азаматтары, олар Оңтүстік Қазақстан медицина академиясының студенттерін қазіргі таңда іздестіру жұмыстары жалғасын табуда. Жалпы іздестіру жұмыстарына төтенше жағдайлар департаментінен 26 қызметкер, полиция департаментінен 17 қызметкер, жергілікті атқарушы органнан 15 адам жұмылдырып, жалпы 58 адам іздестіру жұмыстарын жалғастыруда. Ақсу өзенінің ағысының қатты болуына, сонымен қатар шатқалдың тік болуына, қиындық туындыруына байланысты төтенше жағдайлар министрлігінің қазавиақұтқару мекемесінен бүгін тікұшақ тартылған болатын. Бүгінгі қайғылы жағдайды ескере отырып, облыстың және де қала тұрғындарын таулы аймақтарда қауіпсіздік шараларын сақтауға шақырамын.